Қайырлы күн құрметті оқушыларым, әріптестер. GeoGlobus каналына қош келдіңіздер. GeoGlobus каналы сіздер үшін қызмет атқаруда. Енді біз жаңа апта, жаңа сабақ ретінде сіздер үшін арналып отыр. География курсын таңдаған 11-12 сыныптар оқушыларына арналады осы сабақ реті. Бүгін бізде жаңа тақырып, жаңа тақырыпқа байланысты бізді қарайтын болсақ, ол жаңа тақырыпта осы фотосүреттен қарап тақырыбын анықтап көрейік. Біздегі біз білеміз де, біздің 1090-да өтіп жатқан тарауымыз ол геоморфология тарауы. Жалпы жер бедері, жер бедерінің қалыптасуы. Яғни осы фотосүреттің геоморфологияға қандай қатысы бар? Енді қарап отыратын болсақ, жалпы осы метроның салынуы көптеген уақытты, көптеген еңбекті, көптеген қаражатты қажет етеді. Ол жәнегі жердің астына қаншама тереңдікте орналасқан және ұзындығы қанша километрге созылған метро болып табылады. Соның салдарынан яғни айтатын болсақ, шахталы әдіс арқылы жердің қаншама топырақ қабатын бұзады. Сонда бүгін бізде негізі қарастырып отыратын тақырып ол жер бедерінің қалыптастырудағы антропогендік әсер. Осы уақытқа дейін біз жер бедерінің қалыптастырудың табиғи жолын қарастырғанбыз. Ол жәнегі эндогендік, экзогенді факторларын қалыптастыру, яғни қалай қалыптастырды, қалай өзгертеді. Енді бүгінгі таңда біз білеміз де, адамзаттың табиғатқа деген әсері өте күнделікті орасан зор болып келе жатыр. Соның салдарында жер бедерін қалыптастырудағы антропогендік әсерінің рөлі қандай екенін бүгінгі сабақта талдаймыз. 11 сынып, яғни Назарбаев зияткерлік мектептері үшін. Бүгінгі сабақта талқылайтын мәселелер адамдар мен жер бедері туралы ақпаратты білу. Бірінші, жер бедерінің қалыптасуындағы антропогендік ықпалдардың әсерін анықтаймыз. Екінші, керісінше, жер бедерінің адам өмірі мен тіршілігіне әсерін анықтау. Енді жалпы біз тоқталатын болсақ, бүгінгі сабақ бойынша мына фотосуреттерге қарап біз бағыттарын анықтап көрсек, жер бедерінің яғни антропогендік жер бедерінің яғни қандай бағыттар бойынша өзгертетінін. Яғни бірінші фотосүрет, екінші фотосүрет, және үшінші фотосүрет. Енді жалпы антропогендік жер бедерін сипаттама беретін болсақ, антропогендік жер бедер дегеніміз ол адам іс-әрекет нәтижесінде пайда болған жер бедерінің пішіндері. Яғни ол қандай жер бедерінің пішіндері болуы мүмкін? Ол бірінші құрылыстық аймақтар. Кез келген бір елді мекен салынатын болса, қаланың дамуына байланысты қала уақыт өте келе көлемін ұлғайтады ғой. Ұлғайтқан кезінде қаншама құрылыс алаңдары жүргізіле бастайды. Ол құрылыс алаңдары қаншама жер бедерін өзгертеді. Ауыл шаруашылық мақсатта. Ол егінді алқаптар, егіншілік, мал шаруашылығы барлығы кіреді. Үшінші тау-кен өндірісі. Тау-кен өндірісінде жәнегі пайдалы қазбалар өндіру мақсатында жер бедерін өзгеруі, ол және карьерлердің тағы басқа жәнегі шахталы әдістерін бұрғылаудың салдарынан бізде антропогендік жер бедері пайда болады. Төртінші ирригациялық көбінесі бұл суару әдістерінің салдарынан егінді алқаптардың суармалы егіншіліктерде осы жиі байқалады. Енді бізге тапсырма беріледі. Бұл мәтінді қазір мен осы видеоның астында сілтемеге енгізіп қоямын. Сол мәтінді оқып шығып берілген сұрақтарға жауап беру керек. Антропогендік жер бедері не себептен пайда болады? Екінші сұрақ, антропогендік жер бедері қандай түрлерге бөлінеді? Мысалдар келтіріңіз. Үшінші, Қазақстан қай аймақтарынан антропогендік жер бедері қалыптасқан, не себептен? Төртінші, антропогендік рельефті жақсартудың жолдары қандай? Яғни берілген мәтінді оқи отырып, осы төрт сұраққа жауапты жазамыз дәптерімізге. Келесі, бүгінгі сабақ бойынша негізгі ұғымдарға тоқталатын болсақ, ол бірінші, жер бедерінің антропогендік өзгерген түрлері техногендік немесе антропогендік пішіндер деп аталады. Антропогендік іс-әрекеттерге ол инженерлік құрылыстар салу, гидротехникалық және кен жұмыстары, аграрлық жұмыстар жер бетінде белгілі бір ізін қалдырады. Осындай жерлерді ғылыми тұрғыда биосфераның техносфера аймағы деп атайды адам әрекетінен. Келесі бізде тапсырма беріледі. Сүйретпен жұмыс. Сүйретті антропогендік жер бедерлерін атап, олардың пайда болу жолдарын түсіндір дейді. Екіншісі осындай жер бедерлерінің адам өмірі мен шаруашылығының әсеріне баға бер дейді. Жер бедерлерінің болашағына болжам жаса.
қазір фотосуреттер бөледі, екі фотосурет, бірінші фотосурет, оны екінші фотосурет. Бізден қарап отыратын карьер және терикон, иә, екеуі қандай байланысы бар? Ақпаратты интернет көзінен немесе оқулықтан оқи отырып жауаптарыңызды комментарияға қалдырып кетеміз. Карьер деген біз не, қай жерде кездеседі, қалай пайда болады, оның қандай зияны бар, сол бойынша біраз ақпарат бере кету керек. Терикон қалай пайда болады, оның карьерімен қандай байланысы бар, осы бойынша ақпаратты жаза кетеміз. Так, келесі бізде серпантин берген. Серпантин біз білеміз, кейбір мемлекеттер таулы аудандарда тұрады. Мысалы айтатын болсақ, Непал, мысалы Гималайдың тауының жүйесінде орналасқан көптеген мемлекеттер, яғни таулы аудандарда орналасқан, олардың мысалы қатынас жолдары ретінде таудың беткейлерін серпантин ретінде пайдаланады. Ода жәнегі жер бедерінің өзгеруіне алып келіп соқтырады. Бұндай жолдар бізде де кездеседі, Қазақстанда да таулы аудандарда. Келесі бізде құбыр жолы. Құбыр жолы дегеніміз ол мұнай тасымалдайтын және үлкен үлкен трубалар болып есептеледі. Ода жәнегі табиғи жер бедерінің өзгеруіне өз септігін тигізеді. Келесі мына бізде туннель берілген, яғни туннель, яғни бұл жол салыну мақсатында және экономикалық тиімділік, яғни көп шығын кетпеу мақсатында несиді. Таулы аудандарды жер салған кезде тауды төтесінен теседі, тескен кезде несиді. Ол және таудың құрамында қабаттарын бұзады, антропогендік өзінің бір ізін қалдырады. Так, келесі жасанды аралдар. Бұл жаңа аралды көрген шығармыз, бұл көбінесе жәнегі Біріккен Араб Әмірлігінде жасалған жасанды арал болып есептеледі. Антропоген жер бедерінің бір түрі. Келесі асфальт. Асфальт, яғни қаншама километр, әр мемлекеттің өзінде қаншама километр созылған асфальттар болады. Яғни ол негізгі мақсаты көлік қатынасы, яғни қала арасындағы немесе елді мекендер арасындағы көлік қатынасын үзбеу үшін жасалады. Асфальттың бір зияны айтатын болсақ, үстіне салынған асфальт астындағы топырақ уже қаншама уақытқа жарамсыз болып есептеледі. Сонымен қоса су қоймаларда бізде жер бедері, антропогендік жер бедері қатарына шығады, өйткені таудың тау аңғарларына және өзендердің бойларында және осындай су қойманы салу мақсатында, мысалы дамбаны салу мақсатында жер бедерін өзгертеді. Келесі терраса. Терраса көбінесе таулы аудандарда тұратын мемлекеттер және елді мекендер үшін таудың беткейін ауыл шаруашылығы пайдаланады. Оны көбінесе күріш егу мақсатында оңтүстік шығыс азия мемлекеттері пайдаланады. Одан кейін жалпы жайылымдар, ода жәнегі адам шаруашылық әрекетінен жер бедерін өзгертеді. Мысалы айтатын болса, бір жерде малды баға беретін болса, оны істейді, уақыт өте келе ол жер және сияқты малдың салдарынан шөбі, топырағы эрозияға ұшырайды да жер бедері өзгере бастайды. Сол себептен бізде қазақтар жайлау қыстақ деп өзгертіп отырды, жаздың кезінде басқа жерге жайды, қыста басқа жаққа көшіп отырады. Жерді, ең басты жерді сақтау, жерді демалдыру мақсатында жүргізіледі ол. Жақсы, енді келесі антропогенді жер бедерде техногенді жолмен өзгерген жер бедері мынандай топтарға бөлеміз. Бірінші гипсометриялы, гипергипсометриялы жер бедерде дамба, терикон, асфальт, жолдар, жасанды аралдар болып есептеледі. Гипогипсометриялы жер бедері карьер, шахта, катакомба, террасалар, қазындылар. Одан аралас гипсометриялық жер бедері магистральды құбырлар, қолдан төселген беткейлер болып есептеледі. Енді келесі бізден бірінші тақырып аяқталды. Жалпы антропогенді жер бедерінің пайда болуы, соның түрлері бойынша біз бір қысқаша ақпаратты қарастыра кеттік. Енді келесі жер бедерінің адамзат өмірі мен тіршілігіне әсерін қарастырамыз. Мына фотосуреттерді қарап отырып, бізге қолайлы өмір сүру, қолайлы емес шаруашылықты жүргізген қолайлы жер бедерін таңдайтын болсақ, әрине біз таулы ауданнан көрі жазықтық жерді таңдаймыз. Ол жерге және егін еккенге немесе құрылыс жұмыстарын жүргізгенге, мал баққанға да өте ыңғайлы болып есептеледі. Жалпы сонда бізде қарайтын болсақ, теңіз деңгейінен абсолюттік биіктік бойынша халықтың таралуы, жалпы әлемнің айтатын болсақ 56% 200 метр теңіз деңгейінен 200 метр биіктікке дейін шоғырлаған екен. Келесі сатысында біз 24
24 пайыз 500 метрге дейін, сонда жалпы айтатын болса 24 миллион қосатын болса 80 пайыз бүкіл әлем 80 пайыз халқы 500 метрге дейінгі аралықта өмір сүреді екен. 1,7 деген пайыз бұл және таулы аудандарда орналасқан мемлекеттер болып табылады. Яғни олардың бүкіл территориясы таулы аудан болып есептеледі. Мысалы Чили және Бутан, Непал деп айтатын болса сол елдердікі. Енді келесі таулы аймақтардағы шаруашылық түрлері дейді, оймен бөлісті дейді. Қандай шаруашылықты біз таулы аудандарда жүргізе аламыз? Және біз айтқандай террасаны, терраса арқылы не істейміз? Террасада берілген беткейлерді, мысалы тау беткейлерін, күріш алқаптарын егеміз. Бұның бір жақсысы сатылай егудің. Және суарған кезінде сулар беткей бойымен ағып кетпейді. Олар әр қазылған және жасалған террасаның бойында сақталып тұрады. Келесі енді таудағы шаруашылықты қарастыратын болса, бізде таудың өзі әрдайым бөлінеді екіге, күнгей теріске жағуы де. Мысалы, мысалы күнгей жағында жылу сүйгіш өсім түрі өседі, теріскей жағында көлеңке сүйгіш өсім түрі өседі. Осыған байланысты шаруашылықтың түрін жүргізген кезде осыны факторларды ескеру керек. Оны біздің Қазақстан бойынша айтатын болса, мысалы Тарбағатайдың бойында, мысалы күнгей жағында, Үржар жағында айтатын болсақ, Үржар жағында мысалы алма өсетін болса, тағы да басқа жеміс жидектер өсетін болса, ол алма керісінше Ақсуат жағында, көлеңке жағында, көлеңке сүйгіш жағында ондай немелер кездеспейді өсімдіктің өсуі. Келесі шаруашылық әсер етуінде және біз серпантинді келтіре кетеміз. Өйткені бұл көлік қатынасын тежейді. Немесе мұнда серпантинді жолдар, енді қауіпті жолдар болып есептеледі көлік қатынасы үшін. Бірақ енді тығырықтан шығу үшін осындай таудың беткейлерінде жолдарды сала бастайды. Таулы аймақтардағы адам өміріне кері әсер дейді, оймен бөлісті. Қандай мысалы тауда, мысалы альпинистер қандай ауруға немесе басқа да қауіп-қатерге душар болуы мүмкін, сол бойынша өз ойларын да жаза кетіңдер комментарийге. Таудағы өмір адам өміріне, немесе адам денсаулыққа әсер етеді деген. Енді келесі бізде фотосурет берген, баланың беті неге қызыл деген. Бұл фотосурет танышар, бұл Қырғызстандағы таулы ауданда тұратын қойшы бала. Бұның беті қызыл болу себебі таулы аудандарда біз білеміз де оттегі жеткіліксіз болады. Ал қандағы оттегін тасымалдайтын жасуша ол эритроцит. Яғни оттегі жеткіліксіз болса, сол қандағы эритроциттер несейді? Олар көбейеді. Және аздаған оттегіні тез аралық уақытта бүкіл дене бойынша таратады. Сол себептен және баланың бетінің қызыл болу себебі осындай факторының салдарынан туындап тұр. Бұл ешқандай ауру немесе аллергия емес. Келесі енді жалпы жер бедері бойынша қарастыратын болсақ, халық шаруашылығында ол жалпы бізде теңізге, екіншісі суға жақын орналасуы, мұнда қарайтын болсақ жалпы халықтың 50% 200 километрге дейінгі аралықта орналасқан теңізден. Келесі 24% 500 километр, 18% 1000 километрге дейінгі аралықта орналасқан. Тапсырма беріледі. Бізде келесі Қазақстанның физикалық картасын пайдалана отырып Ертіс, Есіл, Жайық, Сырдария өзендерінің бойында орналасқан қалаларды картаны анықта дейді. Қазақстанның физикалық картасын пайдалана отырып осы өзендерінің бойында қандай қалалар, қандай елді мекендер бар жазып кестеге толтырамыз. Кестені 4 бағанға бөлесіз. Ертіс, Есіл, Жайық, Сырдария өзендері бойынша. Жақсы, енді халықтың таралуына әсер етуші факторлар дейді. Жалпы бірінші айта кететін болсақ, температура ең маңызды, жер бедері, топырақ, су болып есептеледі. Мында қарайтын болсақ, жалпы температураның әсері ол бізде өзіміз Қазақстанда білеміз де, оңтүстік аймақтарда климат жұмсақ болғандықтан ол жақта халықтың көп бөлігі шоғырланған. Солтүстіктен қарағанда жер бедері бойынша айтатын болсақ, таулы аудандардан қарағанда жазықты алқаптарда адамдар көптеп қоныстанған. Топырағына да байланысты, яғни құнар топырақ болатын болса, яғни ол жерге ауыл шаруашылығын дамытуға да болады. Одан кейін су дейді, суға жақын алқаптарға орналасады, мысалы елді мекендер салынуы. Кез келген қаланда да салынса, судың бойында немесе өзеннің бойында салынады. Сонымен қоса ылғал да өз рөлін атқарып жатады. Енді келесі бізде сүйретпен жұмыс істейді. Бұл жерде
талдоодон берилген. Бул бизде сендер укуктарда бар, Антаун бийтип билдирүүлөр дейт. Бул Оңтүстүк Америкадагы жанагы бийтип билдирүү боюнча Тиера Калиента, Тиера Темплада, Фрия, Элада олар кандай анттамасы бар. Сол анттамаларды кыскача комментарийга жаза кетемиз. Ар кайсы Тиера Калиента, Тиера Темплада ол не деген? Канман маанасы кандай? Ол бийиктиктин атауында эмне өсөт? Кандай эрекшелиги бар? Сонун жаза кетемиз. Эгер де бүгүнкү сабак түшүнүктүү болот болсо, каналга колдоо билдиремиз. Каналга жазыламыз. Лайк басамыз. Канал боюнча акпаратты башкаларыңызга бөлүшөбүз. Назарларыңызга рахмет.